Ұлытау облысының прокуратурасы құны 3 миллиард 700 миллион теңге болатын 12 мемлекеттік сатып алудың күшін жойды. Жергілікті атқарушы органдар конкурс жариялау кезінде өрескел қателіктер жіберген анықталған. Біріншіден, тиісті сараптамалар жүргізілмеген, әрі жобалық сметалық құжаттамалары жоқ. Автомобиль жолдарын күтіп ұстау бойынша бір жылға жасалатын келісім шарттың мерзімін бірнеше жылға ұзартуды жоспарлаған. Жезқазған қаласының экономика және қаржы бөлімі 1,9 миллиард теңгеге автомобиль жолдарын күтіп ұстауға мемлекеттік сатып алу жариялаған. Бұл ретте тапсырыс беруші конкурстық құжаттамада заңда көзделмеген біліктілік талаптарын негізсіз қойған. Облыстық психикалық денсаулық орталығын науқастарды тамақтандыру қызметін сатып алу кезінде қаржыны 17,2 миллион теңгеге негізсіз жоғарылатқан. Заңсыз мемлекеттік сатып алулар жойылып, 9 лауазымды тұлға тәртіптік, 17-сі әкімшілік жауаптылыққа тартылды.